Сәлем. Енді мен сізге соңғы ырым деп аталатын 2015 жылғы қорқынышты фильм туралы айтып беремін. Бір күні полиция 3 мәйітті және тірі қалған бір куәгерді тапты. Олар достарының спиритизм сеансы кезінде қайтыс болғанын табанды түрде талап етіп отыр. Көруден ләззат алыңыз. 1980 жыл. Бір топ жасөспірімдер бұл рәсімді ауылдық жерлерде қараусыз қалған үйлердің бірінде өткізуге шешім қабылдады. Көп ұзамай олардың бірі түсініксіз себептермен барлық достарын өлтіреді. Содан кейін өзін өзі өлтіреді. 30 жылдан астам уақыт өтті. Қарт адам әйелі осы қорқынышты үйден шыққан оғаш дыбыстарды естігенін айтқаннан кейін көптен бері қараусыз қалған үйді зерттеуге кетті. Тексеруден кейін ер адам полицияға хабарласады. Және көп ұзамай детектив Марк Льюис оқиға орнына барады. Дегенмен ол кешке полиция психологы болып жұмыс істейтін Элизабет есімді досымен кешкі ас ішуді жоспарлаған. Үйге кірген кезде Марк балтамен айуандықпен өлтірілген 3 жастың денесін көргенде қатты қорқады. Екінші қабатқа көтерілгенде полиция қызметкері кенеттен тірі қалған төртіншісін тауып алады. Куәгер есін жиғаннан кейін оған бірден үйдің жанында жауап алу ұйымдастырылады. Оған Элизабет те Маркқа бұл жігіттің жәбірленуші немесе өлтіруші кім екенін түсінуге көмектесу үшін келеді. Оның есімі Джон екені белгілі болды. Және ол осы қорқынышты оқиғалардан бір апта бұрын Мишель есімді құрбысының ағасы Семмен бірге оған қалай келгенін айтып берді. Олар Джонның қайтыс болған анасы белгісіз үйде отырған және жігітінен оны жіберуін сұраған армандары туралы білгісі келді. Мишель Семнің құрамына Брайан, Мишельдің бұрынғы жігіті, Жюл есімді тәтті қыз, сондай-ақ Донни, тыныш, мейірімді техник кіретін әуесқой елестер тобы кіреді. Команда өте тез арада Джонның түсінде 1980 жылы рәсім кезінде қайғылы оқиға орын алған. Содан кейін бір топ мәйіттер қалған үйді көргенін біледі. Бірақ ең қызығы, Джонның анасы бұл жасөспірімдерді тіпті иесінен танып, достарын өлтірген үйдің иесінде білетін. Топ Джонды ертіп тергеуге баруды шешеді. Ол бұл сапарға үлкен ынтамен барудан алыс. Сапар барысында Брайан мен Джон арасында шиеленіс пайда болады. Бірақ бірнеше сағаттан кейін жігіттер назарын қараусыз қалған үйге тез аударады. Олар ішке кіргеннен кейін бірден дерлік оларға оғаш нәрселер бола бастайды. Және олар бұл үйде неғұрлым ұзақ болса, соғұрлым оғаш нәрселер соғұрлым көп болады. Осы уақытта полиция қаза тапқан адамдардың есімдерін, сондай-ақ Мишель мен Брайанның жоғалып кеткенін біледі. Джон иесінен танып, барлығын өлтірген Брайан екенін айтады. Ол өзінің сүйіспеншілігін шұғыл түрде табуды сұрайды. Бұл Маркпен айналыса бастайды. Сонымен бірге бір қызығы, үйдегі жігіттер түсірген барлық бейнежазбалар бүлінген және техниктерге үйдегі қырғынға жарық түсіруі мүмкін. Кез келген материалды шығаруға тырысу үшін біраз уақыт қажет болады. Джон 1980 жылдары рухтарды шақыру үшін пайдаланылған мөрді кездейсоқ қалай тапқаны туралы айтып береді. Осыдан кейін оғаш және тіпті әдеттен тыс оқиғалардың саны артып келеді. Кейінірек кенеттен сурет пайда болады. Бірақ Джон жақын маңдағы шкафтан өрт сөндіргішті алып, жалынды сөндіреді. Команда жігіттің түсініксіз түрде қай жерде екенін білетінін тағы да түсінеді. Олар тіпті одан жауап алуды ұйымдастырады. Ал Джон қандай да бір жолмен қыздың суреті мен табылған фотосуреттің артындағы мөрдің суреті қай жерде екенін дәл айтып береді. Осы кезде Жюл көзге көрінбейтін күшті ұстап алып, оны басқа бөлмеге сүйреп апарады. Топ есін жиған кезде Джон 80 жылдардағы оқиғалар қайталанғанша үйден кету керек деп талап етеді. Бірақ Брайан мен Жюл қазір не болып жатқанын түсіндіріп, кетуден бас тартады. Олар өмір бойы іздеді. Ал олардың деректі фильмі сенсацияға айналады және күлуді тоқтатады. Ренжіген Джон Мишельді кетуге көндіреді. Бірақ жігіт Брайанның оның құпиясын білетінін білгенде тез шешімін өзгертеді. Белгілі болғандай, Джонның анасы үйде қайтыс болған жасөспірімдерді біліп қана қоймай, кісі өлтіру түнінде өзі де осында болған. Ал ол жалғыз тірі қалған. Брайан, егер олар қалып, сеанс өткізсе, онда Джон анасымен сөйлесіп, оның хабарымен оған не айтқысы келетінін білу мүмкін екенін түсіндіреді. Топ рәсімді едендегі мөрді пайдаланып бастайды. Сеанс кезінде олардың айналасында паранормалдық әрекеттер көбейе бастайды. Жүйел барлығына шеңберді бұзбауды бірнеше рет ескертеді. Өйткені, егер сіз қолыңызды босатсаңыз, елестер оларға зиян тигізуі мүмкін. Хаос пен тәртіпсіздік кезінде Мишель қатты ауыра бастайды. Ал Джон қасында анасын көреді. Ол оған қолын босатуды бұйырады. Джон Мишельге көмектесу үшін оларды жібергенде, ол шеңберді бұзады. Сондықтан жағдай тез нашарлап, топ әртүрлі бағытта шашырап кетеді. Көп ұзамай толық қараңғылықта Джон Брайанға тап болады. Ол картинаның алдында тұрып, сол үйдегілердің бәрін өлтіру керек екенін қайталайды. Содан кейін обсессивті жігіт Джонға шабуыл жасайды. Ол әлі де қашып үлгереді. Содан кейін Брайан қараңғыда жоғалып кетеді. Осы уақытта Элизабет Джоннан үйде болған оқиға туралы сұрауды жалғастыруда және Мишельдің жүктілігінің 10-шы аптасында екенін біледі. Осы уақыт ішінде Марк Джон Брайан берген ақпаратты ескере отырып, заттай дәлелдерге және бүлінген бейнежазбалардан табылған нәрселерге негізделген оқиғаларды біріктіруге тырысады. Өлтіруші бар және ол Мишельді қуып үйден қашып кеткен
өткен болуы мүмкін. Көп ұзамай жақын маңдағы фермадан көлік ұрланғаны туралы хабар келеді. Марк оны іздеуде деп жариялайды. Және бірнеше минуттан кейін үйдің жанынан сынған көлік табылды. Полиция қызметкерлері аударылған көліктің қасына келгенде ауыр жараланған Брайанды тауып алады. Ол кенеттен оянып, офицерлердің бірін жарақаттап, мылтығын алып, орманға қашып кетеді. Содан кейін жігіт дүкенге жетеді. Онда ол үмітсіздіктен кассирді кепілге алады. Марк жігітпен тіл табысамын деген үмітпен көлікке келеді. Бірақ содан кейін Джон Брайанды радиодан естіп, айқайлай бастайды және оны қорқыта бастайды. Мен Мишельдің қайда екенін бәріне айтуды талап етемін. Кенеттен Брайан рацияны алып, оған айқайлай бастайды. Бұл Джонның екінші жағынан қабырғаға ұшып кетуіне себеп болады. Жігіт сөзбе-сөз дірілдей бастайды. Бұл Брайанның рацияға айқайлаған сайын күшейе түседі. Элизабет Марктан мұны тоқтату үшін бірдеңе істеуін өтінеді. Содан кейін детектив Брайанның кеудесіне 3 оқ атқан. Содан кейін Марк өліп бара жатқан жігіттің үстінен еңкейіп, одан Мишельдің қайда екенін сұрайды. Бірақ Брайан үнсіз кресті ұстап алады. Содан кейін ол алған жарақаттарынан қайтыс болады. Кейін офицерлердің бірі Брайанның тілін алып тастағандықтан ешкіммен сөйлеспегенін байқайды. Үйге оралғаннан кейін Марк Джонды алғаш тапқан жатын бөлмеге кіреді. Содан кейін ол үйге алғаш кірген кезде байқаған айқышқа шегеленген қорап сақталған киім ауыстыратын бөлмеге барады. Шкафты зерттей келе, детектив үйдің тереңінен кішкентай жасырын есікті тауып алады. Ол жерден байланған Мишельді тауып алады. Дәрігерлер оны алып бара жатқанда, ол табылған бөлмеге қайта-қайта оралу үшін Марканы қайта-қайта қайталайды. Бұл арада Элизабет Джонмен әңгімелесу арасында өзінің жеке зерттеуін жүргізіп жатыр. Және өткен және қазіргі сессияларда қолданылған мөрдің сол қол жолының мөрі деп аталатынын және ол жынның түрмеден босатылуына арналғанын анықтады. Рәсім кезінде ол сессияға қатысушылардың біріне орналасады. Қалғандарын өлтіреді. Содан кейін өз-өзіне қол жұмсайды. Содан кейін ол таза ыдысқа ауысады және біздің әлемде қайта туылады. Дәрігердің назарын үйден түсірілген кадрлар аударған кезде, ол шын мәнінде сол кезде суреттің алдында тұрған Брин емес, Джон тұрғанын байқайды. Ол бәрі өлу керек екенін қайталайды. Келесі кадрлар оның Брайанға шабуыл жасап, тілін жұлып алғанын, содан кейін Шырын, Донни және Семді өлтіргенін көрсетеді. Элизабет Джонға қайта оралып, шындықты білетінін және ол жақын арада түрмеде болатынын айтады. Сондықтан оның жоспарлары орындалмайды. Өйткені ол тірі, ал Мишель қазірдің өзінде қауіпсіз. Рас, Джон тым кеш және ол міндетті түрде бостандықта болады деп жауап береді. Содан кейін көрінбейтін күш әйелге шабуыл жасайды. Осы уақытта Марк құпия бөлмеден нағыз Джонның мәйітін тауып алады. Енді оған бәрі түсінікті болады. Жын 30 жыл бұрын Джонның жүкті анасы оның сауыты болуы керек еді. Бірақ ол қашып үлгерді деп түсіндіреді. Енді бұл рөлді Мишель атқарады. Ол мөрді кесіп өткен бойда бостандыққа шығады. Марк қораға қайта оралып, соңғы сәтте Элизабетке көмектесуге үлгереді. Бірақ Джона кенеттен жоғалып кетеді. Әйел детективке не болғанын түсіндіруге тырысады. Ол бүкіл жауап алуды жазып алған. Камераның жазбасын қарап отырып, бірақ видеода жігіт жоқ болып шықты. Осы уақытта Мишельді жедел жәрдем көлігімен алып кетеді. Дәрігер қыздың ультрадыбыстық зерттеуін жүргізеді. Баланың жағдайын тексереді. Содан кейін ол бәрі жақсы екенін айтады. Бірақ Мишельдің құрсағында таза ыдысты қажет ететін жын соққан бала қозғалып жатқаны анықталды. Фильмнің соңы. Енді біздің жасаған еңбегімізді бағалап арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіз. Келесі видеода кездескенше.